Добрый день всем! Сегодня урок проводит Нех Наталья Анатольевна, учитель русского языка и литературы, педагог-исследователь. Хайырлы күн, Шушаникова Надежда Александровна, бірінші санатты қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі. Интерактивті сабақтың барлық қатысушыларына сәлем. У нас сегодня с вами необычный урок. А скажите, в чем его необычность, Варя? Мы проводим его не в школе. У нас необычный звонок на урок. Мы будем общаться с другими детьми. Оның ерекшелігі сабақ ойын түрінде өтеді. Ал ол неге арналады? Музыкалық шығарманы тыңдайық. Балалар, енді біздің ойынымыз неге арналады деген сұраққа кім жауап береді? Кто может назвать, какое музыкальное произведение сейчас прозвучало? Мадияр. Сейчас прозвучал народный кюй, который называется «Наурыз». Молодец. Как вы думаете, чему будет посвящена наша игра? Это могут быть казахи. Итак, приступаем. Сегодня в нашей интеллектуальной игре, посвященной красивому весеннему празднику Наурыз, участвуют учащиеся 5 класса средней школы номер 36 города Усть-Каменогорска. Шаманаиха ауданы, Шаманаиха қаласының Николай Островский атындағы нөмір 1 орта мектебінің оқушылары. Учащиеся средней школы номер 2 города Ридера. Глубок ауданның Оралхан Бөкей атындағы орта мектеп оқушылары. Учащиеся средней школы имени Раимжана Марсекова Уланского района. Зайсан ауданының Михаил Ломоносов атындағы орта мектеп оқушылары.
Учащиеся средней школы номер 4 имени Николая Островского, села Курчум, Курчумского района. Алтай қаласының нөмір 9-шы орта мектеп оқушылары. Наурыз мейрамы Қазақстандағы көктемгі жаңару мерекесі. Ол мұсылмандық қабылдағанға дейін шығыс халықтарында пайда болған. Сондықтан діни рәсім мен бағыттау айырылған. Шығыс күнтізбесі бойынша Наурыз жаңа жылдың басы, көктемгі күн мен түннің теңелу күнімен тұспа-тұс келеді. Қазақтар үшін бұл мереке көктемгі жаңарудың, махаббат пен достық салтанатының символы болып табылады. В старину, до прихода Наурыза, люди приводили свои дома и хозяйства в порядок. В честь праздника сажали деревья, цветы. Считалось, что если Наурыз входит в чистый дом к хорошему хозяину, то болезни, неудачи, невзгоды обходят его стороной. Наурыз означает рождение весны. Балалар, Наурыз туралы не білесіңдер? Қане, Наурыз кластерін құрайық. А пока составляется кластер, мы с вами немножко расширим наши знания о Наурызе. Я вам буду задавать вопросы, участники конференции, урока, сидящие здесь, а вы отвечаете. Итак, вопрос первый. Что означает слово Наурыз? Артем. Навруз в переводе с фарси означает «новый день», но его написание и произношение могут меняться в других странах. Например, Навруз, Невруз, Нуруз, Наурыз и другие. Молодец, Артем. Следующий вопрос. А когда возник этот праздник? Герман. Считается, что происхождение праздника древнеиранское, связано с культом солнца имени легендарного пророка Зараасты. Старейший праздник, в котором упомянуто празднование Навруза, это священная книга Авеста. Так, молодец, хорошо. Еще один вопрос. А какие народы отмечают Наурыз? Весенний Новый год отмечают население Узбекистана, Албании, Казахстана, Азербайджана, народы Туркменистана, Таджикистана, Киргизии, Македонии и Турции. Так, хорошо, молодец, Варя, сколько назвала государств. Еще один вопрос, последний. Что вам известно о судьбе этого праздника в нашей стране? Милана. После распуска Туркестанской республики в 1924 году Наурыз прекратили праздновать официально. В начале марта 1988 года Узбекали Джанибеков предложил вернуть хорошую традицию праздновать Наурыз, которую отмечают другие страны. Впервые народные в честь Наурыза были проведены в городе Алматы и Жамбылского района Алматинской области в 1988 году. С 1989 года Наурыз широко отмечается во всех областях Казахстана. Как официальный праздник, Наурыз был учрежден указом президента от 15 марта 1991 года о народном празднике весны Наурыз Мейраме, в соответствии с которым 22 марта было объявлено праздничным днем. Спасибо, молодцы, ребята. Ну а сейчас давайте посмотрим, какой же кластер к слову Наурыз нам приготовили. Ал енді Наурыз сөзінде қандай кластер дайындағанын көрейік. Сөз Надияға беріледі. Здравствуйте, меня зовут Надия. Я вам хочу представить мой кластер Наурыз. В центре кластера я изобразила ою, то есть орнамент, как символ Казахстана. В центре я написала Наурыз разными яркими буквами, которые означают красоту весны, счастье и радость. Зеленый – это цвет надежды, мира и покоя. Красный – это цвет любви, свободы и жизни. Желтый – это цвет богатства, могущества и силы.
Вокруг ключевого слова я изобразила картинки-символы, которые передают основное содержание слова Наурыз. Алтыбақан. Наурызда жастар алтыбақан тебеді. Қазақ халқының қонақжайлылығы. Наурызда қазақтар бір-біріне қонаққа барып, шай ішеді және әңгімелеседі. Қыз қуу. Қыз қууда жігіт пен қыз аттың үстіне мініп бір-біріне қуалайды. Айтыс. Айтыста екі айтыскер бір-бірімен жарысады. Единство, дружба, сплоченность. Это праздник дружбы, согласия и понимания, которое нужно нашей стране, в которой проживает более 130 наций и народностей. Тюльпаны – это символ весны, Наурыза, а также гордости и красоты. Спасибо, Надия, за предоставленный кластер. Молодец. Балалар, енді бүгін біздің сабағымыз Наурыз мерекесіне арналғандықтан, әр Наурыз мерекесі болғандықтан, ән күйсіз болмайды, әрине. Шаттық, барлықтарымызға шаттық көңіл күй сыйлайық. Спасибо. А теперь мы переходим к игре. Объясняю правила. Играя, нам предстоит открыть картинку, которая спрятана за данными прямоугольниками с цифрами. Чтобы это сделать, необходимо назвать цифру, какой выбор вы делаете. Потом дать ответ на вопрос, который скрыт за этой цифрой. Если ответ верный, то часть вашей картинки откроется. Қонақтар сары түсті ұяшықтарды таңдайды, ал қатысып отырған оқушылар жасыл түсті таңдайды. Я выбираю вопрос номер 13.
Вопрос номер 13. Слушаем внимательно. Представьте себе, что вы после длительного перехода в жаркий солнечный день подходите к опушке леса и думаете отдохнуть. Но в лесу оказывается еще жарче, чем на открытом месте. Скажите, есть ли такие леса в Казахстане? Да, саксоловый лес, который не отдает тени, и если на открытом месте вас обдувает ветерок, и этим облегчает жару, то в саксоловом лесу этого не бывает. А поэтому мне жарче, чем на открытом месте. Так, спасибо, Дарья. Проверяем, верный ответ или нет. Смотрите, часть картинки у нас открылась. Итак, следующий выбор делают учащиеся средней школы номер 1 имени Николая Островского города Шемонаихи. Ждем ваш выбор. Шемонаиха, школа номер 1 имени Николая Островского. Откройте, пожалуйста, номер 1. Цифра номер 1. Бірінші сандық артыға қазақтың Номер 1. тағамдарын атаңыз. Бешбармақ, қазы, наурыз көже, қазақша ет, бауырсақ. Жақсы, енді жауаптарыңызды тексерейік. Мінеке балалар көріп тұрғандай, біздің суреттің бір бөлшегі ашылды. Ол дегеніміз сұраққа дұрыс жауап берілді. Выбор школы номер 36. Герман. Я хочу выбрать цифру 2. Так, цифра 2. Слушаем вопрос. Наличие какой цифры является обязательным, когда казахи празднуют Наурыз? Когда казахи празднуют Наурыз, наличие цифры 7 является обязательным. Она заключает в себе 7 дней недели, единицы бесконечности Вселенной. Напротив аксакала должны стоять 7 чаш с Наурыз көже. Каждый должен посетить 7 домов и пригласить 7 гостей. Итак, ответ принят. Проверяем, верен ответ или нет. Открылось. Мы продолжаем открывать картинку. Келесі таңдауды Ридер қаласының нөмір 2 орта мектебінің оқушылары таңдау жасайды. Номер 4. Көктемде шығатын бірінші гүлді атаңыз. Көктемде қар еріп, бәйшешек шығады. Қандай гүл шығады? Бәйшешек. Ал, кәнеки, жауабыңызды тексерейік. Дұрыс, балалар, келесі суреттің бөлшегі ашылды. Келесі таңдауды 36-шы мектептің оқушылары жасайды. Я выбираю вопрос под номером 7. Итак, вопрос под номером 7. Чем заполнялись все емкости в юрте накануне празднования Наурыза? Накануне торжества в знак достатка, обилия, молока, урожая и дождя все емкости в юрте заполнялись молоком, айраном, кумысом и семенным зерном, ключевой водой. Так, проверяем правильность ответа. Ответ верный. Открылась дальше у нас картинка. Выбор предоставляется учащимся средней школы имени Аралхана Бакея Глубоковского района. Сәлеметсіздер ме? Мен 6 яшықты таңдаймын. Вопрос 6. Какие традиции связаны с праздником Наурыз? Традиционным для празднования Науруза являются конные скачки. Состязание в умении держаться в седле и ловкости наездника. Также в этот день проходят многочисленные фестивали национальных культур, на которых лучшие певцы и поэты и музыканты демонстрируют свои умения и способности. Особенно любит этот праздник молодежь, так как в этот день можно шумно веселиться, общаться, знакомиться, кататься на качелях, танцевать, играть в национальные игры. Проверяем, правильно ли дан ответ. Ответ дан правильно. Открылась картинка дальше. Выбор школы номер 36. Милана. Я выбираю цифру 9. Наурыз деген сөз қандай мағына береді? Наурыз деген сөз парсы тілінен аударғанда нау жаңа, рус күн. Жаңа күн деген мағына береді.
Рахмет, Милана, енді жауабыңды тексерейік. Міне өзің көріп тұрғандай, біздің суреттің тағы бір бөлшегі ашылды. Келесі таңдауды Ұлан ауданының Райымжан Сәрсеков атындағы орта мектеп оқушыларына беріледі. Садуақас Нурали, Восточно-Казахстанская область, Уланский район, средняя школа имени Райымжана Марсекова. Мы выбираем 8 вопрос. 8 вопрос. Какие национальные виды спорта можно увидеть во время празднования Наурыза? Наш ответ: во время празднования Наурыза проходят состязания, виды спорта, казахша күрес, тоғыз томалақ, көкпар, лошадиные скачки, кыску и бәйге. Так, спасибо за ответ. Проверяем, верный ли вы его дали. Так, цифра 8 помогла нам открыть еще часть картинки. Следующий выбор делают ученики школы номер 36. Я выбираю цифру 11. Так, вопрос под номером 11. Что происходит в ночь с 21 на 22 марта согласно мифологии? По мифологии, в ночь с 21 на 22 марта землю обходит старый Кадыр, садит дерево, посылает людям счастье, благоденствие. Под его взглядом земля становится плодовитой, и даже камни могут расплавиться, превратившись в живительную влагу. Итак, проверяем, верный ли дан ответ. Ответ верный. У нас продолжает открываться иллюстрация. Следующий выбор мы предлагаем учащимся средней школы имени Михаила Ломоносова Зайсанского района. Какую цифру выбираете? Еще раз повторите погромче. Итак, вопрос под номером 10. Расскажите нам, что такое айтыс? Ближе к вечеру во время празднования Наурыза начинается айтыс. Это словесное состязание активов сопровождения домой. В нем могут участвовать женщины и мужчины, пожилые и молодые. Айтыс продолжается до рассвета. Выигрывает тот, кто лучше исполнял патруль. Спасибо за ответ. Проверяем, насколько он верный. Итак, смотрим. Верный. Продолжается открытие иллюстрации. Келесі таңдау Николай Островский атындағы Күршім қаласының Күршім ауданының 4-ші орта мектебінің оқушыларына беріледі. Мен Николай Островский атындағы нөмір 4 Күршім мектебінің оқушысымын. Мен 12-ші яшықтандаймын. Наурыз мерекесінде қандай тілектер айтылады? Наурыз мерекесінде ұғыз оң болсын, ақ мол болсын, пәле жылы жерге еніп, қайда барса жол болсын деген тілектер айтылады. Жақсы, рахмет. Жауабынды қабылдаймыз. Енді тексерейік, дұрыс па, бұрыс па. Мінекей, өзің көріп тұрғандай, біздің суретіміз ары қарай ашылды. Выбор школы номер 36. Андрей, что бы ты выбрал? Я выбираю вопрос под номером 5. Андрей, қазақтың ұлттық ойындарың ата. Алты бақан, асық ату, арқан тарту, аударыспақ, тоғыз кумалақ, теңге алу, бәйге, көкпар, кыску. Жарайсың, Андрей. Рахмет. Енді жауабыңды тексерейік. Мінекей, жауабың дұрыс. Қабылдаймыз. Предлагаем сделать свой выбор учащимся средней школы номер 9 города Алтая. Суреттегі дәстүр қалай аталады? Бұл дәстүр тұсаукесер деп аталады. Бала 1 жасқа толғанда тұсауын кеседі. Жақсы, рахмет, жауабыңыз қабылданды. Енді тексерейік. Следующий выбор делает школа номер 36. Артем, пожалуйста. Я выбираю цифру 3. Вопрос под номером 3. Артем, үшінші сұрақ. Наурыз көже неше тағамнан тұрады? Ата. Наурыз көже 7 тағамнан тұрады. Су, сүрленген ет, туз, құрт, бидай, сүт, кеспе. Жақсы, жарайсың. Енді жауабыңды тексерейік. Итак, проверяем, смогли ли мы открыть иллюстрацию, которая пряталась у нас за выбором цифр. Итак, молодцы, у нас получилось открыть картинку. Мы благодарим за это всех участвующих. Давайте с вами посмотрим внимательно и ответим на вопрос, что на ней изображено. Балалар, қалай ойлайсыңдар? Мінекей, өзіңіз көріп тұрғандай,
Барлық сұрақтарға дұрыс жауап бердік. Біздің суретіміз ашылды. Яғни біз өзіміз бүгінгі алдымызға қойған мақсатымызға жеттік деген сөз. Кім айта алады? Мына суретте не бейнеленген? Өздеріңіз көріп тұрғандай, бір-екі сөйлеммен айтып жіберсеңіз. Суретте наурыз мейрамы бейнелеп. Жақсы, рахмет. Тағы кім айтады? Милана. Суретте әже наурыз көже қояды. Тағы балалар. Мадияр, сен мына суретке қарап не айта аласың? Біздің қонақтар мүмкін бір-екі сөйлемді айтатын шығар. Балалар, қане, кім не айтады мына суретте? Мұнда қазақтың кең даласы және наурыз мейрамына дайындық. Наурыз мерекесі. Жақсы, тағы. А кто теперь на русском, может, что-то нам скажет? Как отмечается праздник Наурыз? Что вы видите, ребята, на картинке? На картинке изображено, как два акына соревнуются между друг другом. Эти соревнования называются айтыс. И сен не айтасың? На картинке изображено, что на столе стоят баурсаки и тюльпаны. Ребята, а как вы думаете, вы уже говорили, для чего у нас на столе изображен тюльпан? Вот Надя кластер составляла. Каким символом является тюльпан? А Надя айтавай. Тюльпаны – это символ гордости и красоты, а также весны и наурыза. Балалар, ал тюльпан деген гүл қазақша қалай аталады? Варя? Қызғалдақ. Варя, жарайсың. Итак, игра закончена. А кто же победил? Всем интересно, наверное, узнать именно это. Я думаю, что победила дружба. Это самое главное для каждого человека. Это самое главное в нашем государстве. Давайте сейчас поздравим друг друга с чудесным праздником, праздником обновления, который ждет нас впереди, праздником Наурыз. Құрметті оқушылар, құрметті ұстаздар. Баршаңызды келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз іргесі сөгілмес бірліктің берекесі, ірісі төгілмес тірліктің мерекесі. Жақсылықтың жаршысы, жаңа жылдың бастауы Наурыз мейрамы туған жер топырағына құт береке әкелсін. Еліміз тыныш, туған жеріміз аман болып, әр жаңа күн әр отбасына шат көңіл, бақыт және береке сыйласын. Ұлыс оң болсын, ақмол болсын, Наурыз мейрамы құтты болсын. Наурыз құтты болсын! Спасибо всем за участие. Мы хотим поблагодарить всех, кто принял участие в нашем уроке-игре. Мы благодарим учащихся школы номер 36 города Усть-Каменогорска. Мы благодарим учащихся средней школы номер 1 имени Островского города Шиманаихи. Ридер қаласының нөмір 2 орта мектептің оқушыларын. Средняя школа имени Аралхана Бакея Глубоковского района. Улан ауданының Райымжан Марсеков атындағы орта мектептің. Средняя школа имени Ломоносова Зайсанского района. Күршім ауылындағы нөмір 4 Островский атындағы орта мектептің. Средняя школа номер 9 города Алтая. Барлық оқушыларына рахметімізді білдіреміз. Келескенше амандықта кездесейік. Келе жатқан ұлыстың ұлы Наурыз мерекесі құтты болсын.